Шұғыл ақпарат, Алматыда жаңадан салынып жатқан мектеп ғимаратынан өрт шыққан. Оқиға орнына жаңағына біздің тілшілеріміз де жедел жетті. Қазір олар бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Жазира, Алматыдағы тілсіз жау өшілді ме? Рахмет, Шерхан. Кешір, құрметті көрермен. Иә, біз дәл қазір оқиға орнында жүрміз. Дәл мына менің артымда тұрған құрылыс алаңында өрт шыққан туралы ақпарат төтенше жағдайлар департаментіне түскі бірлер шамасында түскен. Өрт сөндіру бригадасы артынша осы мекенжайға жетіп, жарты сағатқа жетпей өртті ауыздықтады. Бұл жаңадан салынып жатқан Медеу ауданындағы шығыс айналма жолы тұсындағы мектеп ғимараты болып шықты. 540 орындық білім ошағындағы өртті біз өрт сөндіру бригадасы артынша ауыздықтады. 17 маман және де 4 техника дер кезінде жетіп шұғыл әрекет етті. Оның арқасында өрт көп аумақты шарпымады. Және де айта өту керек, осыған дейінде қаладағы дәмханадан, Назарбаев көшесінде орналасқан дәмханадан өрт шыққан туралы ақпарат тарады. Оқиға орнына да мамандар дер кезінде жетіп, тілсіз жаудың кең аумақты шарпымауына барынша жағдай жасалды. Осымен бір күнге жетпей Алматы қаласында 2 өрт оқиғасы тіркеліп отыр. Дегенмен айта өту керек, өрт сөндіру бригадаларының уақытында жетіп тілсіз жауды ауыздықтауының арқасында зардап шеккендер мен және оқиға орнындағы қайғылы оқиға жағдайға әкеліп соқпады. Шерхан, мендегі әзірге ақпарат осы. Бұл оқиғалар жайлы толығырақ кешкі жаңалықтарымызда баяндайтын боламыз. Рахмет, Жазира, ақпарат күтеміз, біз хабарымызды жалғастырамыз.